Hello dear guys, how are you doing? Today we are going to discuss pages 48 and 49 of the student's book. So if you are ready, let's get started. Selam dostlar, qalaysizlar? Ko'ngil kuylariniz qalay? Bugun biz sizlar bilan student's book'tan 48-49 betlerini talqlaytin bo'lamiz. Kichkina sirqatlanib turman, dosim o'zgarib ketgan bo'lsa, ranjimangizlar. Al olay bo'lsa bastayq. Exercise 1. Check the meaning of the words, then do the quiz. Mana so'zlarning ma'nosini o'rdarmasini tushunib olamiz. Undan keyin testni жасауымыз керек екен. Camel түйе, eagle бүркіт, horse at, sheep қой, dog it, wolf қасқыр, cat мысық, bear аю, leopard барыс, snake жылан, spider өрмекші, fox түлкі, lizard кесіртке, seal ит балық. Осындай сөздер екен, я. Осы сөздерді паузаға қойып жазып, дәптерлеріңізге жаттап алсаңыздар болады. Өйткені бұларды алдыңғы уақытта да қолдануларыңыз мүмкін. Ал енді біз мына квизді жасап шығуымыз керек екен, я. Бірінші, which animal is on the flag of Kazakhstan? Қайсы жануар Қазақстанның флагында суреттелген, я, яғни туында бейнеленген. Ол әрине eagle бүркіт, я. The grey monitor lizard is one of the biggest lizards in the world. How big is it? Сұр монитор кесірткесі әлемдегі ең үлкен кесірткелердің бірі, ол қаншалықты үлкен дейді? 2 метр, 3 метр, 4 метр. Ол 2 метр ұзын екен. Бұл тесттің жауаптарын сіздер білмеулеріңіз мүмкін, әрине, бұны интернеттен іздеп тауып алсаңыздар болады. What are the most popular pets in Kazakhstan? Қазақстанда ең танымал үй жануарлары қайсы? Әрине, берілгендердің арасында snakes, sheep, cats, жыландар, қой, мысықтар. Әрине, ол мысық. How many legs does a Karakurt spider have? Karakurt өрмекшісінде қанша аяқ бар дейді? 2, 4, 8 дейді. Әрине, онда 8 аяқ бар. The snow leopard is one of the most beautiful animals. There are only about 8,000 snow leopards in the world. Where do they live? Қар гепарды, қар барысы, әлемдегі ең әдемі жануарлардың біреуі, және әлемде оның 8,000-ға жуық түрі саны ғана қалған. Олар қай жақта өмір сүреді? In the mountains, тауда, in the desert, шөлде, in the sea, теңізде. Әрине, олар тауда өмір сүреді. Келесі 6. Camels are called ships of the desert. How long can they survive without water? Түйе шөлдің кемесі, шөл көлігі деп атаймыз ғой біз оны. Қанша уақыт сусыз жүре алады олар? 2 months, 2 ай, 4 months, 4 ай, 6 months, 6 ай. Әрине, олар 6 ай жүре алады екен. Which animal is smaller than the fox but more dangerous? Қайсы жануар түлкіден кішкентай, бірақ одан қауіптірек? Ол wolf, snake, cat. Wolf қасқыр, ол түлкіден үлкен, snake жылан, cat та мысық. Ол да түлкіден үлкен, бірақ қауіптірек емес. Әрине, бұл жерде жауап snake болады. Келесі 8. The male Caspian seal is bigger and heavier than the female. How much does it weigh? Каспий ит балығының жаңағы ұрғашысынан үлкенірек болады екен, ауыррақ, үлкенірек және ауыррақ болады. Еркегі ұрғашысынан үлкенірек және ауыррақ болады екен. Ол қанша килограмм дейді? About 30 килограмм, 30 килограммдай, about 60 килограмм, 60 килограммдай, about 90 килограмм, 90 килограммдай. Әрине, ол жерде about 90 килограмм, 90 килограммдай. Who had a horse called Taiborol? Кімнің Тайборол аты болатын? Қобланды батыр, Алпамс батыр. Әрине, ол Қобланды батыр, я. Ал олай болса, келесі тапсырмаға өтейік. Exercise 2. Listen and check your answer to the quiz in exercise 1. Бірінші жаттығуда берілген тестке тесттің жауаптарын тыңдап тексеріп шығады екенбіз, я. Келесі үшінші жаттығу. Complete the table with the words in blue in the quiz. How do we form comparatives and superlative in English? Жаңағы тестте берілген, көкпен берілген сөздерді мына жердегі Бос орынларға қойып, таблицаны толтырып шығамыз, және қалай салыстырмалы және күшертпелі шырай ағылшын тілінде қалай жасалынады, соны айтуымыз керек. Big, bigger, the biggest. Small, smaller, the smallest. Heavy, heavier, the heaviest. Popular, the most popular. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Және dangerous, more dangerous. Ал енді we form comparative of short adjectives by adding er. And the superlative by adding est. Біз қысқа жаңағы сын есімдердің салыстырмалы шырайын er қосу арқылы және күшейтпелі шырайын est қосу арқылы жасаймыз. Келесі exercise 4. Choose the correct words. Дұрыс сөзді таңдауымыз керек. Енді жаңа жасаған таблицамыз бойынша дұрыс сөзін таңдаймыз. A camel is faster than a wolf. Келесі, the Samoan moss spider is the smallest. Horses are more intelligent than sheep. A cat is smaller than a leopard. What is the most dangerous animal in the world? Келесі, бесінші, work in pairs, complete the questions with these words, then ask and answer. Досымызбен бірге парада жұмыс істейміз, мына сұрақтарды толықтырамыз. Одан кейін бір-бірімізге осы сұрақтар бойынша сұрақ жауап жасаймыз. What is your favorite animal? Сенің сүйікті жануарың кім? How many legs does a wolf have? Қасқырда қанша аяқ болады? Which animal is the sheep of the desert? Шөл көлігі деп қайсы жануарды атайды? Where do Caspian seals live? Каспий итбалықтар қайда өмір сүреді? How much does a spider weigh? Өрмекші қанша килограмм? Who looks after sheep? Қойларды кім бағады? How heavy is a bear? Аю қаншалықта ауыр? Осындай не екен. Алтыншы, working group, choose one of the animals in exercise 1 and prepare a quiz about it. Use the questions below to help you. Енді топ болып жұмыс істейміз. Топтық жұмыс бұл жаңағы берілген, бірінші жаттығуда берілген жануарлардың біреуін таңдаймыз және сол туралы біз өзіміз тест дайындаймыз. Мында астында сұрақтар берілген, соларды қолданып жасасақ болады. What is the name of the animal? Жануардың аты қандай? How big, heavy, fast it is? Қаншалықта үлкен немесе ауыр? Which animals are bigger, smaller, taller, faster than it? Қайсы жануарлар одан үлкенірек, кішірек, биігірек, немесе жылдамырақ? Where does it live? Ол қайда өмір сүреді? Осындай сұрақтарды қосып жасасақ болады. Ал енді мен осындай қар барысы туралы жасадым. Which animal is a symbol of Almaty? Алматының символы қай жануар? Eagle, horse, snow leopard. Бүркіт, ат, немесе қар леопарды барысы. Where do snow leopards live? Қар барысы қайда өмір сүреді? In the mountain, тауда. In the desert, көлде. Шөлде. In the sea, теңізде. Which animal is faster than leopard? Қай жануар қар леопардынан негізінде қайсы жануар барыстан жылдамырақ? Lion, арыстан. Deer, бұғы. Және чита бұл қазақшасын ұмытып тұрмын. Так, дие бұл бұғы және чита бұл гепард, яғни гепардтың түрі сондай. Leopards can run. Leopard жүгіре алады 40-45 км сағатына, 56-40 км сағатына, немесе 80-90 км сағатына. How many snow leopards are left in the world? Әлемде қанша қар барысы қалған? Up to 7,500, 7,500-ға дейін, up to 4,500, 4,500-ға дейін, only 2,500, тек 2,500 ғана. Енді осылардың жауабын осылай белгілеп көрсетіп кетен, сіздер жауабын білу үшін. Келесі тапсырма, келесі бетке көшеміз. Exercise 1. Match classroom objects with the words in the box. Мына жерде қорапшада берілген сөздерді осы суреттегі заттармен сәйкестендіреміз. Сәйкестендірген кезде қайсы сөз не екен түсінікті болады. Календарь, calendar, scissors, қайшы, ruler бұл линейка, сызғыш, dictionary бұл сөздік, glue stick бұл клей, келесі селлотейп бұл скотч, скотчқа ұқсас не. Келесі exercise 2, complete the sentences, listen and check. Мына сөйлемдер толықтырамыз, одан кейін тыңдап тексереміз. The ruler is on his desk, the calculator is in her bag, the scissors are next to the computer, the sellotape is in the drawer. Деген осындай жауаптар болады екен. Келесі үшінші шатта, listen to a conversation, who has got a calculator, Tom, Helen or Lucy. Мына берілген тыңдалымды тыңдап, кімде калькулятор бар, соны айтамыз. Томда ма, Хеленда ма, немесе Люсида ма? Кімде калькулятор бар? Бізде калькулятор Люсида. Lucy's got a calculator. Төртінші, study the key phrases. Listen to the conversation again. Number the phrases in the order you hear them. Мына берілген кілттік фразаларды тыңдап, оқып шығамыз. Одан кейін тыңдап, қайтадан тыңдаймыз және фразаларды естігеніңіз бойынша ретімен қойып шығуыңыз керек. Реттік санын жазып шығасыздар. Мысалы, сонда where is it бірінші келсе, оған жанына бір деп жазасыздар. Ал олай болса, have you got бірінші, have you got some болады екен. Келесі, I think he, she's got one some. Can I borrow it келесі болады? Yes, go ahead. Where is it? Және it's, they are, in, on деген осындай сөздер болады екен. Келесі 5-ші тол, listen and repeat the dialogue. Мына диалогты тыңдаймыз және өзіміз қайталауымыз керек. Have you got some scissors, John? Сенде қайшы бар ма, John? No, sorry, I haven't. Try Max, I think he's got some. Жоқ, өкінішке орай, менде жоқ. Макстан сұра, онда бар сияқты. Hi Max, have you got some scissors? Сәлем, Max. Сенде қайшы бар ма? Yes, yeah. Can I borrow them, please? Сенен алып тұрсам бола ма, өтініш? Yes, go ahead. Я, ала ғой. Where are they? Олар қайда? They're on my desk. Олар менің үстелімде. Thanks, рахмет. Енді 6-ші жаттығу. Change the words in blue in exercise 5 using words from exercise 1 or your own ideas. Then practice your new dialogue with 2 other students. Мына жаңа 5-ші жаттығуда берілген диалогтағы көк сөздерді өзгертеміз. Одан кейін өзіміздің идеяларымыз бойынша жазып шығамыз. Одан кейін бұл диалогты, жасаған диалогыңызды досыңызбен, басқа тағы 2 оқушымен бірге жаңағы көрсетіп қайталап айтасыздар. Сонда мысалы осылай жасауға болады. Have you got a dictionary, Sultan? No, sorry, I haven't. Tried Maqsat. I think he's got some. Hi, Maqsat, have you got a dictionary? Yes. Can I borrow it, please? Yes, go ahead. Where are they? They are on my bag. Thanks деп осылай жазамыз. Осымен біздің бүгінгі тапсырмаларымыз аяқталды. Сіздерге пайдалы болса, лайк басып, комментарий жазып кетуіңізді әрине ұмытпаңыздар. Каналға жазылмаған болсаңыз, тіркеліп алыңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолар шығатын болады. Каналды достарыңызға да ұсынып, оларға да кеңес беріп кетсеңіз, қуанышты болушы едім. Келесі жолдар кездескенше, see you next time, bye-bye.